Елдегі саяси экономикалық реформалар жалғаса бермек. Алдағы 7 жылдағы елдің даму бағыты айқындалып, жоспары бекітілді. Жалпы белгіленген бұл уақытта әр реформа өз жемісін береді дейді ақмолалық зиялылар. 7 жыл деген көп мерзім, аз мерзім дейміз ғой. Елде басталған үлкен-үлкен жаңағы саяси реформаларды іске асыру үшін, экономикалық реформаларды іске асыру үшін әрине уақыт керек. Сондықтан 7 жыл деген өте дұрыс. Енді өзіміз кеше ғана біраз аудан басқардық. Соның өзінде елді былай қойғанда ауданның өзінде бастаған істеріңді аяқтау үшін ең аз дегенде 5 жылға дейін уақыт керек. 3 жыл дегенде аз әкімге мысалы. Ал енді елдің көлемінде мынау мемлекет көлемінде әрине 7 жыл керек, өйткені жаңағы саясат пенен экономиканы бөліп қарауға болмайды. Жаңа Қазақстан тұсында өткен сайлау халықтың мемлекет басшысына деген сенімділігін көрсетті. Ал президент Бұқараның сол сенімін ақтауға барын салалары белгілі. Осы ретте қос тарап бірлесе жұмыс атқаратынына сенім мол. Халықтың күткені бұл сайлаудан әрине тек қана мынау мемлекет басшысын сайлау емес, осы жыл басынан бері тіпті одан да ертерек мынау көзделген саяси реформалардың, осы көп өзгерістердің енді қалай іске асуы ғой, бәрін халықтың ойландыратын осы мәселе. Мінекей біздің де күткеніміз осы. Енді тек солар, сол жаңағы саяси реформалар ойдағыдай іске асса екен, өйткені олардың бәрінің түп төркіні, тамыры сол мынау халықтың әл ауқатын жақсарту. Орталық сайлау комиссиясының соңғы мәліметінше Қасым Жомарт Тоқаевқа 6 миллионнан астам қазақстандық дауыс берген. Бұл жалпы көрсеткіштің 81,31%. Абзал Азаматұлы, Медет Қайыркенов, Алмас Садуақасов, Көкше ақпарат.